қазақтың тарих ғылымына үлкен үлес қосқан, қазақ тарихында атышулы еңбекті жазып, 25 жылға бас бостандығынан айырылған кезінде жанашырлы адамдардың арқасында қайтадан бостандыққа шығып, өмірін қилы-қилы тағдырмен өткізген үлкен тұлға мына жерде Бекмаханов Ермұхан Бекмаханұлы жатыр. Атақты тарихшы. Тарихшы қазақта, қазақ ғылымында тұңғыш тарих ғылымының докторы деген атақты осы кісі қорғаған. 19 ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстан деген еңбек, сол еңбегі ғой енді. Қазақ КСР кітабы шықты 1943 жылы. Өзі жұқа кітап мынандай ғана. Кішкентай жұқа кітап. Сол кітап цензурадан кәдімгідей үлкен цензураға түсіп, оның барлығын алып тастап үлкен қуғынға ұшыратқан. Міне тағдыр өте қилы өткен Ермұхан Бекмаханов ағамыз. Бұл кісі кезінде Каспий Қазақ педагогикалық институтында, Әл-Фараби қазіргі атындағы Қазақ мемлекеттік университеттерінде сабақ берген кісі, оқытушылық қызмет атқарған. Ермұхан Бекмаханов ағамыздың Қазақстан 19 ғасырдың 20-40 жылдарында дейтін атышулы монографиясы бар. Кенесарының ұлт азаттық көтерілісіне арналған. Сол үшін 25 жылға бас бостандығынан айырылып, кейін қайта келіп, сондай үлкен кезіндегі саяси қудалауға ұшыраған ол кісі. Енді мына жерде қасында міне осы 2024 биыл ғана 10 шілдеде қайтыс болған екен марқұм Бекмаханова Қарлығаш Ермұхан қызы міне жерленген екен. Міне осында жатыр, міне жатқан жеріңіз жайлы болсын. Амина Өмірзақова, Қапан Мусин, Толыбай Әлжанов, Айқын Нұрқатов, Самат Сүндетбаев, Мүбарақ Бақтыбаев, Мейіз Сәтбаева сияқты тұлғалардың да жерленген жерін осы бейіттен табыласыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Ya жаратушы Аллам, ешқашанда ya Allah осындай қиыншылық заман болмас екен. Ya Allah осы ата-бабаларымызды ұрпақтары ешқашанда ұмытпас екен. Тілемек бізден жеткермексізден. Ya Allah осы дұғаларымызды біздердің қолымызбен бетіміз батпай қабыл еткейсін. Раббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина ғазабан нар.